Армысыздар қадірлі көрермен, эфирде мәртебелі тіл бағдарламасы. Студиямыздың бүгінгі қонағы тіл жанашыры Жанат Зімбергенқызы. Жанат Зімбергенқызы мемлекеттік тіліміздің мәртебесін көтеруді айтып келеміз, жазып келеміз. Нәтиже болып та жатыр, кемшін соғатқан тұстар да бар. Осындайда ойланасың, енді көк туымызды желбірткелі біраз жыл өтті. Ал тіліміз, мемлекеттік тіліміз, қазақ тілі аса күрделі, бір үйренуге қиын емес сияқты. Негізі игеріп меңгеріп жатқан өзге ұлттың өкілдері бар. Оның ішінде ақында, жазушыда, депутатта, басшыда, қарапайым адамдар да бар. Әйтсе де, бізде өзге ұлт өкілдерінің тілді меңгеруі олай жаппай көрінбейді, байқалмайды қоғамнан. Осы орайда, осы біздің тіліміз соншалықты қиын ба, қиын емес пе деген қарапайым сауал, бірақ осының астарында көп нәрсе жатыр ғой. Ойыңызды ортаға саласыз, осыдан бастасақ. Жақсы. Бүгін енді тамаша бағдарлама, негізі тіл және тәуелсіздік деген егіз ұғым деген сөз бар. Осы біздің еліміз тәуелсіздік алғалы, осы тіліміз үшін күресіп келе жатырмыз. Тіліміздің үстемдік орнауы үшін осы елімізде. Енді бұл қазақ тілін үйрену ең бірінші өзге ұлт өкілдерін айтпағанда өзіміздің қазағымызға керек. Себебі айтып жатыр ғой, өзге ұлт өкілдері үйреніп жатыр, біліп жатыр, айтып жатыр, домбыралатып та жатыр, әндетіп те жатыр қазақтың тілінде. Бірақ осы қазір өмірдің ащы шындығы өзіміздің қазақтардың арасында осы қазақ тілін білмеу, басқа тілдерге басымдық беру көбейіп кетті соңғы жылдары. Енді бұның бірден бір себебі қазір жаһандану процесі жүріп жатыр ғой. Мүмкін жастар сол жаһандану процесінен қалғысы келмейтін шығар, басқа дамыған Европа елдеріне еліктегісі келетін шығар. Бірақ дей тұрғанмен біздер мемлекеттің негізгі құраушы халық қазақ тілі болғасын, оның тілі де жыл сайын жасарып, жаңғырып, дамып отыру керек, менің ойымша. Сондықтан бұл тілдің мәселесі мәңгілік мәселе деген сөзге мен қосыламын. Тіл мәселесі жылдан жылға шешімін тауып келе жатыр. Себебі мен өзім 2005 жылдан бері осы мемлекеттік мекемеде тіл саясаты бойынша еңбектендім. Сол жылдары барлық мемлекеттік органдарды мемлекеттік тілге көшіру деген елбасының жарлығы шыққан болатын. Сол кезде біздер жұмысты бірінші бастаған болатынбыз. Сол жұмыстарды жарнамаға мемлекеттік тілді енгізу, жалпы күнделікті сөз қатынасында, мемлекеттік органдардың жұмысына, жазбада, тілдік ортада қалыптастыруда үлкен жұмыстар атқардық. Ономастика саласында да үлкен жұмыстар атқардық, көшаттарына қатысты. Шешімін тауып келе жатыр дейтін себебім, соңғы жылдары білім және ғылым министрлігі өздеріңіз білесіздер, ана тілі, әліппе деген пәндерді алып тастаған болатын. Енді қазір соңғы күні кеше Тоқаевтың ана тілі газетіне сұхбат берді ғой. Сонда бастауыш сыныптардан бастап қазақ тілін оқытуға басымдық береміз деп айтқан сөзі бойынша қазір білім министрі Асхат Аймағамбетов өзі бастап осы мәселені қолға алып, арнайы бағдарлама жасақтап, алдымыздағы оқу жылында ана тілі мен әліппенің ұлттық стандартын дайындап, қайтадан мектептерге енгізіп жатырмыз деп сондай әңгімелер жүріп жатыр. Балабақшаларда тәрбиені қазақ тілінен бастаймыз, қайтадан шет тілдерді алып тастаймыз деген әңгімелер жүріп жатыр. Бұл біздің жетістігіміз бүгінгі таңдағы, жақсы жетістігіміз. Қоғамның жанайқайы еді ғой, қоғамның жанайқайы болды осыны. Әлдене шығарлық айтылып жатты, ата-аналар айтып жатты, қиындықтарын. Осы мәселелер шешім таба бастады. Бұл жаңағы тіл мәселесіндегі үлкен жеңіс, жетістік қой, әрине. Әйтсе де осы орайда билік, мейлі ол кіші билік бола ма, үлкен билік бола ма, жалпы билік деп алып қарайықшы енді, елді басқаратын. Осында істеп жатқан азаматтар, ел қараған, елді тыңдататын, өздерінде табандылық, мінез бір ұлттық мемлекетшілдік болу керек. Әйтпесе, біздің тіліміз жиналыстардан, үлкен жиналыстардан, мінберлерден орысша шыға берсе, басқа тілде көбіне орысша ғой енді, шыға берсе, қазақ тілі төмен қала берсе, онда халық бір бөлек, билік бір бөлек қалғандай болады. Осы орайда
жаңа билік деп отырғанымыз елді алға сүйрейтін ақ желкен жаңағы азаматтар осы мәселеде табанды болу керек қой. Қандай ой қосар едіңіз? Дұрыс айтасың. Осы жерде Бауыржан Момышұлының бір жақсы сөзі есіме түсті. Тәртіпсіз ел болмайды, тәртіпке бас иген ел құл болмайды дейді. Осы сөз тілге де қатысты, себебі үкіметке бұл жерде қатаң тәртіп, қатаң талап қоюдың қажет жоқ. Ол адамның өзінің сана сезіміне байланысты. Бұл жерде ол үкіметтің басында отырған адамдар болсын, олар енді қазақ ұлтына еңбек етіп жатқасын, қазақ деген ұлтқа еңбек етіп жатқасын, сол тілдің елдің тілін білуі міндетті. Сол елдің тілін олар айтып қана қоймай, сол тілді насихаттауға міндетті. Менің өзімнің ойым солай. Себебі біздер мемлекеттік органда істегенде, біздер тек қана тілді біліп қана қоймай, біздер сол тілді насихаттаушы бола білдік деп ойлаймын. Сондықтан ол билікте отырған адамдардың басты парызы, менің ойымша, тілді білу. Күнделікті жұмысын жүргізіп, себебі ол халықты басқарып отырғасын, сол халықтың қамын ойлап, сол халықтың жағдайын жақсартып отырғасын, сол халықтың әлеуетін көтеріп отырғасын, ол сол қызмет етіп отырған халықтың тілін білу керек, ең бірінші. Бұл жерде ешқандай қатаң талаптың, ешқандай міндет қоюдың қажет жоқ. Ол адамның ішкі түйсігі, ішкі сана сезіміне байланысты. Осы мәселеден шығып жатқан сияқты, сол біздің тіліміздің кейінге қалып қоюы. Егер жаңағы сол мемлекеттік қызметте жүрген адамдар, ақ жағалы азаматтар, галстук таққандар осы тілді шын мәнінде қолданып сүйетін болса, бір күнде сайрап кетеді ғой, бәрі түсінсіп. Бізде осы мәселе тежеп тұр. Жоғарыға қарайды. Жоқ. Сосын осы мәселе шешілмей қалып тұрған сияқты болады маған өзі. Енді қалай десем екен, науқаншылыққа, жалпақ шешелікке салынып, басқа елдерге заңдарына қарап жалтақтаудың қажет жоқ біздің елімізге. Біздің қазақтың тілі дүние жүзінде ең бай тілі, сөздік қоры мол тілдердің біріне жатады. Ол ғалымдар дәлелдеді де ол тілдің қандай екен. Ұлы Абайдың өзі осындай ұлы тұлғасы бар ел тілмен де мақтана алады. Сондықтан мен айтар едім, тіл бұл ұлттың жаны айтқанда. Сондықтан қазақта жақсы сөздер көп, тіл бас кеспек болса да тіл кеспек жоқ деген сөздер бар. Сондықтан бұл тілді білуді балабақшадан бастау керек, ана тілмен қанымен сіңген тілі, оны ешкім ұмытпау керек деп айтамыз ғой. Етұрғанмен қазір бұл сөздер жаттан сөз болып кетті шынымен. Бірақ енді осыны айта берсек, қайта мейлі, жаттан сөз болса да қайталап, қайта айта берсек, қазір мына қоғамның қозғаушы күші жаңа буын, жастар жаңа буыны өсіп келе жатыр. Үкіметті, елді басқаратын жастар, соларға біз сенім артып отырмыз ғой. Сол жастардың арасында қазір мысалы өзінің бастамашыл, идеяшыл жастар өте көп. Сол жастарымыз сол тілді шұбарламай, осы мемлекеттік тілге басымдық беріп, өздерінің жүрген орталарында тілдік орта қалыптастырып, жүрген жерлерінде өздерінің сөз сөйлеген аудиторияларында тек қана мемлекеттік тілде сөйлесе, ол қашанда тіліміз біздің үстемдігін құрады дегенге мен сенемін. Сол қоғамның қозғаушы күші, мысалы, болашақ жастардікі деп айтып жатамыз, қозғаушы күші жастар болатын болса, студент жастар, жұмысшы жастар, шетелде оқып жүрсін, елдегі қызмет етіп жатқан, диплом, ауылға барып жатқандар, қай жерде де өзінің тілін көтеріп жүрсе, әдемі қылып, ұялмай, қызармай оған ол үшін, онда мемлекет гүлденеді ғой. Әл-Фарабиді шақыртып бір әмірші кезінде сұрайды екен, менің елімнің болашағын айтып бер, сен оққан қоламасың ғой деп. Сен жастарымды алып келші, мен жастармен сөйлесейін. Олардың қандай қатысы бар дейді елге? Жастарың арқылы білінеді дейді, елдің болашағы. Яғни жастар қандай, жастар мінез құлқы қандай, олар не айтады, не сөйлейді, не оқып жүр деген сияқты. Сол сияқты біздің жастарымыздың тілі орысша болатын болса, онда біздің болашағымыз да орысша болады деген сөз. Жастарын қазақша сөйлеп, жаңағы жүріп жатса, онда болашағын болжау оңай, оған бір көрегендіктің аса қажеті жоқ. Иә, ойымызды дамыта түссек, тағы да қандай ой айтқан болар едіңіз, менің сауалымсыз? Бұл енді жаңада айттым ғой, мемлекеттік тіл деген мәңгіліктің мәселесі деп. Сондықтан жер бетінде қаншама ұлт бар, тілі жойылып кетіп жатқан ұлт, тілі жойылғасын, ұлты да жойылып кетіп жатқан ұлттар бар. Сол сөздің осы сөзде үлкен терең мағына жатыр. Ұлт тіл жойылса, ұлт та жойылады. Себебі сондықтан біз қазақ болмасақ, біздің тіліміз болмаса, біз кім боламыз?
деп әр адам ойлану керек. Егер мен қазақ болмаса, менің балам қазақ болмаса, оның тілі қазақша шықпаса, қазақша сөйлемесе, мен кім болам? Қай ұлтқа барып қосылам деп адам ойлану керек. Сондықтан қазір енді Ресейде, мына қасымыздағы көрші елдердің бәрінде оларда өздерінің туған тіліне басымдық береді көп елдер. Оны біздер көріп те жүрміз, оқып та жүрміз, біліп те жүрміз. Сондықтан енді осы біздің жасап жатқан жұмыстарымыздың тек қана айта беруіміз керек, алға баса беруіне біздер. Енді 29-30 жыл дейік енді, дөңгелдеп айтқанда. Кезең өтті ғой. Жалтақтайтын да, жалтаңдайтын да ештеңе қалған жоқ. Бастапқыда енді пайыз есебінен қазақ тілді адам, халық аз болған шығар өзгелерден. Қазір көбейді, 60-65-70%-ға барып қалдық. Әлем қазақты таниды. Бір ғана Димаштың өзі қазақтың әніменен танытты былай қарағанда. Қазақтың өнері ұлттық, әндері қандай, тілі қандай. Сондықтан жалтақтайтын кезеңнен өтіп кеттік. Қорқа соқтаудан. Енді шынында да нақты іске кірісу керекпіз ғой. Осы мәселені айта беруіміз керек. Шынында да ауыл үлкендеріміздің балаларына қақсап айта береді ғой, құлағына қалады деп. Сол сияқты сіздің де айтуыңыз сол, жастарымыздың назарына, құлағына салып айтып отырсақ, осы тіліңді сақта, ұлттық тіліңді, тәрбиеңді сақта деп. Сосын отбасын құрып жатқан жас жұбайларда сәби бала анасының етегіне оратылып өседі ғой, былай қарағанда. Ойнатады көбіне. Ер азамат енді түздің адамы деп, үйдің асыраймын деп жұмыста жүрсе, бала мен ана үйде қалады. Сол ананың тілі, ана тілі қазақша болады. Ананың тілі дегеннен ананың тілі қазақша болу керек қой. Дұрыс айтасыз. Ол мектепке пән болып енгізілгесін ана тілі деп нешін енгізілді ол? Орыс мектептерінде родной язык деген, бізде қазақ мектептерінде ана тілі. Ол деген ананың қанымен сіңген тіл деген мағынаны білдіріп тұр ғой. Сондықтан мысалы біздің алысқа барудың керегі жоқ. Біздің қазақтың ұлтына қызмет еткен мына Герольд Бельгер деген күні кеше өмірден өткен. Сол кісі өле-өлгенше қазақ халқын, қазақтың тілін, қазақтың салт дәстүрін мақтап, мадақтап өтті емес пе? Енді оның бер жағында Асылы Осман деген апайымыз әлі күнге дейін айтып келе жатыр ғой, қазақтың нәні тәтті болғанда оның тілі неге тәтті болмайды деп. Надежда, Татьяналар, Солардың өзі неге тұрады, мысалы, өзге ұлт өкілдері былай қарағанда, бірақ осы қазақтың елінде тұрып, қазақтың ұлтына қызмет етіп жатқан қаншама адамдар бар қазір. Солардың барлығы да текпен-тек айтып жатпаған шығар. Ол енді былай қарағасан да, мен өзім намысшыл адаммын, мен намысыма сын. Өзге ұлттың өкілінің адамы маған сондай әңгіме айтса, неге сен қазақ бола тұрып өзіңнің тіліңді білмейсің деген. Білмейсің деген. Ол мен үшін ұят, мен анам үшін ұят. Себебі ол жерде қалай? Ол жерде маған сол тілді үйретпеген ана кінәлі болайын деп тұр ғой да, былай қарағанда шынында солай. Отбасы кінәлі болайын деп тұр. Маған туған тілімді үйретпеген деген сияқты. Бұл жерде мысалы күні кешегі мына қып-қызыл коммунизмнің негізін қалаушы Карл Маркс дегеннің сөзі бар. Өзінің тұрып жатқан мемлекетінің тілін білмейтін қонақ нақұрыс немесе өзінің тілінің үстемдігін орнатқысы келетін басқыншы болуы мүмкін дейді. Осы сөзден артық басқа сөз айтудың қажеті жоқ сияқты. Сондықтан не болса да біздер осы жасап жатқан батыл қадамдарымызды әрі қарай жалғастыра беруіміз керек. Мына қазіргі жетістігіміз, мына біздің ана тіл мен әліппені қайтарып жатқандығымыз, бұл біздің қазақ халқының бірінші жетістігіміз. Енді осы қадамдарды біз әрі қарай жалғастыра берсек, осы бағытымыздан танбай, онда 30 жыл несін айта береміз, қақсап жатырмыз деп айтып жатырмыз ғой. Но мен ойлаймын, әлі де айтуымыз керек. Әрине. Жеңіске қалай да біз жетуіміз керек. Жаңа үстемдігін құру керек. Герольд Бельгер, Асыл апайларымыз, Надежда Ушниковалар, Татьяналар жаңа қазақтың әнін айтып жүрген домбырамен айтысына қатысып тұрған кезінде. Осындай адамдар арқылы мен сол орыс ұлтының өкілі ғой мысалға, біреу Әзербайжан ұлтының өкілі, сондай ұлттың өкілдері арқылы мен сол халықты, сол ұлтты сыйлай бастаймын. Әйтпесе басқалай енді атақты жазушылардың, ақындардың өмірінде білесің ғой, Пушкинді, Толстойларды, енді олар бір басқа. Бірақ мен қазіргі кезде осындай менің ұлтымның тілін, отанды сыйлаған адамдар арқылы менің ол ұлтқа деген құрметім зор болады. Осындай қарым-қатынас, осындай достық болу керек қой. Осылай бағытта саясат жүргізілсе, айтылса, біздің тіліміздің ешқандай қиындығы жоқ үйренуге. Қайта тілге тіл қосылады, білімі байиды. Әлеуметтік желіде де орыс
қыздарын жігіттерін көріп қаламыз, біздің қазақтың әндерін айтып жатады, сөздерін сөйлеп жатады, домбыра тартып жатады. иә, сонда ішің жылиды. Мына тәрбиесі қандай, ата-анасы қандай, ұстазы қандай, өзі қандай деп сүйсініп қаласың. Біздерді мысалы бала күнімізде қазақ ауылында өсіп, қазақша білім алып, мектепті қазақша бітірдік, бірақ сол кезде қажеттілік туындады. Орыс тілін білу керек деген. Сондықтан орыс тілінде үйрендік. Қазір кез келген аудиторияның алдында қай тілде болса да сөйлейде, жазада алатын жағдайға жеттік. Сондықтан бұл қазақ тілін үйренудің ешқандай қиындығы жоқ. Себебі біздерге қажеттілік туындаған кезде біз орыс тілінде, ағылшын тілінде, неміс тілінде үйрендік. Қазақ жастары, қазақтар. Енді сондықтан қазақ тілін үйрену ешқандай қиын емес. Және бұл сияқты Жанат Ізімберген-қызы осыған дейін қаншама қазақ тілін үйрету дәрістер, курстар өтті. Содан бітіріп шыққандар сертификаттарын алды, біраз меңгерді мысалға. Бірақ оларға орта қалыптаспай тұр. Орта жалпы қалыптан болса, көшесіне шыққасын, қайда бармасын, қазақша сөйлеп жатса, олар жаңа тілін пайдаланады ғой. Орта болмағасын білгенін ұмытып қалады ма, қолданбайды ма? Осы мәселе бізде жеп тұр. Дұрыс айтасыз, себебі сол 2005 жылы үкіметтің жарлығы шыққан уақыттан бастап жаңағы мемлекеттік тілді үйрену курстары ашылып, мемлекеттік қызметкерлер жалпы соған ынтасы бар адамдар оқи бастады. Сол курстарда оқыды. Өзге ұлттың адамдары кішкентай балаларын қазақша балабақшаға берді, қазақ мектептеріне берді. Олардың қазір алды уже институт бітіріп жатыр. Мен білем кейбіреулерін. Қазақша сайрап жүргендер бар. Қазақша жазып, қазақша сайрап. Кейде тіпті мен орысшамды ұмытып қалдым, орысша айта алмай қалатын кездерім болады деп айтады. Мен күлем. Шынында сондай жағдайлар бар. Ол енді тілдік орта қалыптастыра алмағанымызға мен ойлаймын, ол біздің кінәміз емес сияқты. Оған бұл жерде кішкене бізге осындай жарлық шыққасын үкіметтің тарапынан бір қолдау болу керек еді тілдік ортаның. Себебі жаңағы тілдік курстарға бәріне үкіметтен ақша бөлінді ғой. Ақша бөлінгесін ол министрлік болсын, білім министрлігі, мәдениет министрлігі сондай биліктің тарапынан бір қадағалау, тілдік орта қалыптастыру бойынша үлкен қолдау керек болу керек еді, сол кезде қолдау болу керек еді. Біздер жұмысты әп-әсем бастадық, ары қарай алып кете алмай қалдық. Тілдік ортаның жоқтығынан қолдау болмады. Енді қазір тап сол қолдау бізге керек. Үкіметтің тарапынан. Қазір мына білім министрлігіне керемет әп-әсем қазақтың жігіті келіп басшы болып, мәдениет министрлігінде Ақтоты Райымқұлова кезінде білемін, ол кісінің өлеңдері шығып жүрді. Газет журналдарға оқып жүрдік, біздер мектепте оқимыз ол кезде өлеңдерін. Сол кезде мен оны сырттай білемде, былай қазақша тіл шыққан жастар ғой, солар кішкене жұмыстарында, қолдарында белік бар ғой, олардың қолдарында белік болғасын, жаңағыдай тілдік орта қалыптастыруға кішкене бір үкіметтің тарапынан қолдау көрсете берсе, ары қарай жұмысты облыстар, басқа өңірлер өздері алып кетеді еді. Менің өзімнің ішкі ойым солай. Ақпарат министрлігі деген бар, қазір өз алдына бөлек министрлік болып шықты, Аида Балаева деген. Оны да сол әлеуметтік желілерден көріп жүрміз, ұлттық киім киіп шығып, қазақша әп-әсем сөйлейді. Сондай биліктің тарапынан кішкене қолдау керек мемлекеттік органдар. Енді сөзіміздің қорытындылар тұсында ойды тағы да қоса отыруға болады. Және ойлаймын, бізде әлақандай Оралда жалғыз ғана кітап дүкені бар, Жаңғырған атындағы. Негізі кітап деген басты дүние ғой, жаңа тіл үйрететін, ол қазақтың әдебиеттері, классиктері бірнеше 10 шақты дүкен болу керек қой, кезінде жасап тұрды. Осы мәселе кешуілдеп жатыр. Керісінше бізде тамақ пен киім алда тұр. Ашып қалсаң, тамақ пен киім. Кітап насихаты аз. Осы мәселеде тілді адамның сақау қылады, ой өрісін кем қылады, адамды жаңа көркемдікке, тілінің жақсы болып үйрету үшін осы мәселе насихатта қалып қойып жатыр. Ол айтуыңыз дұрыс, кітап дүкені. Ол кітап дүкенінде мен сол манағы тілдер дамыту бөлімінде істеп жүргенде арнайы іздеп бардым. Сол кітап дүкеніне барғанда маған сатушылар орысша сөйледі. Сол маған кішкене ұнамай қалды да. Енді оның бер жағында біршама уақыт өтті ғой. Бірақ дей тұрғанмен жалғыз кітап дүкені деп қарап отырмай, бізде қаламызда кітапханалар бар. Қалалық кітапхана бар, облыстық кітапхана бар, облыстық балалар кітапханасы бар. Сол арқылы да егер адамның өзінде ынта жігері болса, сол мемлекет сондай органдарды басқарып отырған, олар сол
мемлекеттік тілді, қазақтың тілін насихаттауда үлкен шаралар ұйымдастырса, балалардың арасында, балабақшалардың арасында кезінде керемет шаралар болды. Қазір сол шаралар соңғы кезде көрінбей кетті, сол шаралар. Сондай шаралар көбірек ұйымдастырса деп ойлаймын. Қазақтың тілін тіпті ай сайын насихаттай берсе де артық емес. Осы кітапханалар арқылы насихаттаса, соның өзі ақ жеткілікті. Жанна Тізімберген-қызы, рахмет, көп уақыт сырғып өте шықты. Біз осымен тізгін тартсақ, қадірлі көрермен, мемлекеттік тіліміздің мәртебесін көтеруде жалғыз арнайы мекемелер, болмаса соған жауапты адамдар ғана емес, қарапайым отбасы, сізбен біз болып, үлкен жұмыс атқара аламыз. Өз тілімізді өзіміз қолданып, сөйлесіп, жазып, балаларымызға, айналамызға, көрші көлемге үлгі бола білсек, айқай-шусыз тіліміз қанатын кеңге жаяды. Осымен хабарымыз тәмам, көріскенше күн жақсы, тіліміз таза, рухымыз асқақ болсын.